Ұлыстың ұлы күнінің қарсаңында Шығыс Қазақстанның Жарма ауданындағы Қалбатау ауылында жаңа спорт ғимараты пайдалануға берілді. Нысанның салтанатты ашылуына Ресейдің белгілі палуаны Александр Карелин және олимпиада чемпиондары Жақсылық Үшкемпіров, Бақтияр Артаев, Ольга Рыпакова сынды спорт саңлақтары да қатысты. Бұл жоба туған жерге тағзым шарасы негізінде іске асып отыр. Мақсат елге танымал азаматтардың туған ауылға демеушілік жасап, оның дамуына атсалысу. Шығыс Қазақстанда осының негізінде соңғы 5 жылда жалпы құны 20 миллиард теңге болатын 3000 жоба жүзеге асырылыпты. 100-ге жуық саябақтар мен балалар алаңы қайта қалыпқа келтіріліп, түзеулі спорт нысаны бой көтерген. Бұл жолы Қалбатау ауылында іске қосылған спорт кешені 1000 адамға шақталған. 3 спорт залы, 450 көрерменге арналған орын бар. Бұл үлгі, бүкіл қазақ елінің үлгі бұл. Осындай әрбір азамат осындай бір-бір кешен ашатын болса, біздің халқымыздың спорты гүлденіп кетеді. Мұндай зәулім спорт ғимаратының салынуы ауыл халқы үшін сөз жоқ айтулы оқиға. Өйткені бұл өскелең ұрпақ тәрбиесіне тек оң ықпал ететін болады. Жалпы облыс көлемінде тек өткен жыл ішінде ғана спортпен айналысушылар саны 350 мың адамға жеткен. Бұл елбасының салауатты өмір салты ұстанымына қатысты айтқан тапсырмаларының орындалып жатқанының нақты дәлелі. Бұл орайда Шығысқа қонаққа келген Ресей Думасының депутаты атақты балуан Александр Карелин де Қазақстанда спортқа үлкен мән берілетіндігін атап өтті. Сіздерде осындай шараның негізінде бұқаралық спортты дамытуға көп көңіл бөлінуде. Бұл игі дәстүрді жақсы білем. Салауатты өмір салты қалыптастыру дені сау ұрпақтың кепілі. Салтанатты жиын ары қарай Шығыс Қазақстан мен Ресейдің Новосібір облысы жасөспірімдердің арасындағы грек-рим күресімен жалғасты. Бұл да екі ел арасындағы тығыз қарым-қатынастардың жарқын көріністерінің бірі. Сәрвар Қабдолла, Медет Өмірханов, Семей.